Құрметті көрермен, біз тікелей эфирімізге қайтадан оралдық. Жаңа ғана сіздердің алдарыңызда Формат топ және Қарат Байекеновтің қазақ арулары деп аталатын әсем әуен шырқалды. Осы бір әсем әуенмен біздің студиямызға қонақтар келіп жайғасты. Таныс болыңыздар. Бізде жақында жастар деп аталатын облыстық байқау өткен болатын. Байқаудың ұйымдастырушысы Зухра Иманова, Мирас мәдениет үйінің басшысы, және Шәміл Фахрутдинов, карнавал би ұжымының негізін салушы деп айтуға болатын шығар. Және Дилназ Есімтаева, осы би ұжымының мүшесі. Студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Настроение отличное. Еще заряженные, наверное, до сих пор заряжены после такого мероприятия, потому что все-таки где молодежь, там, соответственно, идет большая энергия положительная. Ну и там наши аксакалы тоже показывают мастерство, да? Сидя на стуле. Но все равно своей энергетикой придают. Байқаудан бастайықшы? Кімнен бастаймыз? Байқаудан бастайықшы. Бұл байқауды ұйымдастыру идеясы қалай келді? Әуелі содан бастайсақ. Вообще, хотелось бы отметить, что данный конкурс проходил при поддержке акимата города Кустаная. Идея нашего акима, мы ее с удовольствием поддержали. Значит, наш конкурс, когда мы думали о этом мероприятии, мы продумывали до мелочей. Значит, первое, что мы продумали, это, соответственно, положение, чтобы положение соответствовало всем критериям по двум жанрам – вокал и хореография. Затем у нас, я могу рассказать всю последовательность того, как у нас все это происходило. Разумеется. Затем, после того, как положение у нас уже было готово, соответственно, у нас мысли о том, кто у нас будет, соответственно, жюрить. Мыслей было очень много. Думали изначально, что будут наши местные именитые творческие люди, но все-таки мы пришли к общему мнению, что все-таки решили пригласить извне. Вы, наверное, уже все обратили внимание, что у нас были по хореографии 3 жюри и по вокалу тоже у нас трое участников жюри. Вот. И по хореографии у нас приглашенные гости – это Челябинск, Артем Пахомов. Затем мы пригласили Караганду, Астану. Это члены жюри, которые судили по хореографии. Затем по вокалу мы пригласили два члена жюри, это Астана. И все-таки общим мнением мы решили, что один человек все-таки должен быть из города Кустаная. Вот. Когда мы определили жюри, значит, у нас пошли обсуждения о том, чтобы, соответственно, мы им скидывали положение, там у нас общая дискуссия такая была. Соответственно, было очень много переживаний в плане того, что кто будет принимать участие. За каждого, соответственно, участника было огромное волнение, переживание, потому что почему мы пригласили жюри извне? Для того, чтобы было, соответственно, компетентный результат, чтобы получился. Вот. Затем, после того, как, значит, мы обсуждали все это жюри, у нас пошло самые такие орг-моменты, детали, которые, наверное, никто и не заметит. Я, как говорю всегда, это бойцы невидимого фронта. Это подготовка всего украшения, всего мероприятия. Соответственно, вплоть до полиграфии, вплоть до оформления, вплоть до разработки эскизов дипломов, вплоть до разработки эмблемы нашего конкурса, потому что все-таки после сегодняшнего прохождения данного конкурса мы его планируем теперь проводить ежегодно. Вот. И, соответственно, у нас как история должна оставаться, идти. Вот то мероприятие, которое мы буквально на днях провели, оно уже, считай, вошло уже в историю. И когда было обсуждение жюри, мы сидим, я такая говорю, так, фотографии нужно все собрать, и на следующий год все участники, которые были этого года, те, которые не прошли финал, те, кто прошел финал, все те, кто взяли призовые места, я говорю, что нам нужно уже будет разработать баннер, чтобы у нас уже в фойе, когда уже будут другие участники приходить, они уже будут видеть, вот такие-то, такие-то участники у нас принимали участие в 2024 году. Так что цель нашего
этого конкурса это было выявление талантливой молодежи. Потому что я всегда говорю, что Дворец культуры, он создан для того, чтобы сцена всегда работала, чтобы она не стояла, не молчала. Молодежь, чтобы приходила и постоянно наш дворец, он жил, чтобы проводили различные мероприятия, конкурсы, даже просто репетиции. Вот, допустим, к нам извне по городу участники «Артспорт», с которым мы очень тесно работаем, они к нам, допустим, приходят и смело могут прийти и порепетировать на сцене, когда оно у нас свободно, провести свое какое-то мероприятие. Ну вот Марат Жандубаев недавно как раз обращался к деятелям культуры и искусства и делал заявление, что дайте нам новых звезд, дайте нам новых лауреатов, призеров, победителей. Как вы считаете, Шамиль Абдрахманович, в этот раз какие-то звездочки появились, которые надолго у нас останутся на сцене? Менің ойым осындай. Жастар дегенде ол екі сөз ғой, бір сөз емес, жас. Молодежь, старт, звезды. Молодые звезды Кустаная. Мне кажется, цель достигнута, потому что 15 танцевальных коллективов, 43 участника по вокалу. И я для себя многое открыл. Мы же живем в своем мире, и мало что интересует, что вокруг происходит, потому что своей эйфории работы, не успеха, а работы. И вот когда я увидел своих коллег, очень молодых юношей и девушек, которые создают эти коллективы, потому что нам 36 лет, а эти коллективы-то совсем молоденькие, они живут другим миром, другим восприятием мира. Пусть они где-то однобоко развиваются, но это тот мир, в котором живет сегодня вот подростки, юноши. Поэтому вот эта доступная сфера, и в этой доступной сфере собирает такое количество желающих танцевать и петь. Для себя я тоже открыл какие-то новые имена, я уже к ним подходил, потому что вовремя надо сказать слова поддержки своим коллегам. Не надо жалеть добрых слов поддержки тем, которые начинают. И мне кажется, мы вот взаимно где-то обогатились. Я увидел то, чем не занимаемся мы. Потому что вот мы көбісі ұлттың билері ғой. Қазақ ұлттың билері, әртүрлі басқа ұлттың билері. Ол билермен біз шетелге шығамыз. Қазақ елімізде қазақ ұлттың билерін, қазақ ұлттың дәстүрлерін көрсетеміз, біздің өзіміздің хореографиямен бірге. Ол соның үшін біз профессиональный қойшы бишілер, балетмейстер шақырамыз. Ол бізге өте керек. И осы конкурстың барысында да мен өзім үшін осындай вывод жасадым. Ой түйдіңіз. Ойымда осылай. Біздің балаларымыз бәр направление, би направление қатысуға тиіс. Біз осы жыл бойы біз Россиядан современный би қоятын балетмейстер шақырамыз. Потому что мен ойым, балалар бәрі бидің направлениесіне қатысуға тиіс. Бәріне биюге тиіс. Қазіргі жастардың биге деген құлшынысы қандай? Сіз енді осы бір карнавал би ұжымының ұжымы жалпы. Бізге келген балалар, олар деген 4 жастан бастап, почти 18-ге дейін билей береді. Кеткен балалар 1-2 ол көп емес. И олар осылар 10 жыл бойы бізде осылай биге 15 жыл бойы қатыса береді. Қайбірлер институтқа оқыған кезде де бізде қатыса береді. Потому что олардың ол көңіл ғой, балалардың көңілі. Оларды өсей берейік. Сосын олар өмірге шыққасын, орыстар айтады коммуникабельность. Жұмыста да, халық арасында да
олар өзін шығара береді, көрсете береді, ұялмайды. Поэтому это для нас как бы престиж. Дети должны развиваться. Вот когда мы сейчас говорим о разностороннем развитии детей, это и есть вот тот современный танец, те уличные танцы, которые мы вначале не приемли. А теперь они у нас как замануха, особенно для пацанов. Вот они приходят, их сейчас у нас очень много, маленьких, со 2, 3, 4, 5, 6 и так далее, они дальше идут. Они начинают с этих танцев, потому что это близко по духу, это близко по времени. А потом мы их уже вовлекаем в ту культуру, которая должна, вот как мы говорим, дестер, за основы лечь, духовное развитие этих ребят. Поэтому мен ойлаймын, ойым осындай, біз істеген жұмыс бәрі дұрыс. Енді осы байқау турында бір-екі сөз айтамын. Біздің қалада осы бірінші рет осылай өткізді. И в таких масштабах, в такой мощной материальной обстановке, в такой сценической культуре оформления. Это уровень нашего города. Это то, что притягивает. И если вот так посмотреть ту техническую сторону, которая была сделана, я так думаю, это настолько достойно. И те вокалисты, которых я послушал, вот прям много таких родниковых моментов в голосе, в культуре пения. Разного много было. Но интересного тоже очень много. По крайней мере, вот если говорить уже про просторечие, кайф от того, что все произошло. И вот я пообщался вчера со зрителями, да, көбісі айтады, тағын бір сағат отырсақ, біз риза болар едік. Если бы еще немножко часов посидели, мы были рады этому. Как все это быстро закончилось. Но я так думаю, пересластить всегда можно. Перекормить. Я чуть-чуть добавлю в тему. Я говорю, очень жалко, что у нас ограниченное количество мест. У нас всего лишь 450 мест. И столько болельщиков пришло, что когда они вмещались в зал, так было обидно. Вот кто где, я говорю, дети, студенты, они как воробушки все. Кто где сел? Вот прям воробушки сидят. Там и взрослый контингент пришел. Я почему-то думала, что придет одна молодежь. Но в итоге, когда увидели мы, что и молодежь у нас присутствовала на данном мероприятии, и среднее поколение, и старшее поколение, но то, что у нас мест не хватает в зале, всего 450 мест, это, конечно, чуть-чуть сложновато оказалось нам в этом данном еще конкурсе. Раз хочу сказать в адрес организаторов. То, что это сделано, это событие. Это событие. Теперь надо, чтобы эта корона не спадала. На следующий год нужно темпы увеличивать. Подход к творчеству должен быть более тщательный. Работа жюри должна быть, может, разнообразнее уже показать в плане хореографии, потому что здесь ребята, которые сидели, они чисто уличные танцы. Потому что мы работаем сейчас это все, но мы все равно притянуты к сцене, мы притянуты к театральности, притянуты к театральным костюмам. Нас вот уличный балаган мало интересует. У нас зрелищность постановка должна быть, потому что мы другого плана коллектив. А здесь много было коллектив, но вот они взяли самые разные направления современного танца. Да, это интересно. Жақсы, алда бұл пікірлер ұйымдастырушыларға ескеріледі. Дегенмен, бүгінгі күні заманауи би жастардың арасында өте танымал. Енді жас бишімізден сұрап көрейік, қандай әсер алған екен бұл конкурстан, бұл байқаудан, өзің айта өтсең. Барлығына сәлеметсіз бе? Әрине, біз өз ұтысымызға өте қуаныштымыз. Біз қобалжыдық, алаңдадық. Өткен біз үшін осындай заманауи би мен хип-хоп сайысына алғашқы қатысуымыз болды. Қанша уақыт дайындалдыңдар? Біз көп дайындалдық. Әр күн сайын келіп, билеп дайындалдық. Және ең бастысы біз өзімізге күмәнбадық. Осылайша біз өзіміздің тек қана халықтық билерді емес,
және сонымен қатар заманауи билерді билей алатынымызды дәлелдедік. Иә. Басқа топтар туралы айтсақ, олар да өте талантты болды. Және әркімнің хореографиясы өзінше олар ерекше және шынымен де өте қызықты болған. Осы концерттен шынымен біз де ләззат алдық. Бірақ енді бәрібір жеңіс біздің қолымызда. Когда, сейчас дополню еще, когда сам был первый отборочный тур, и когда уже, вроде как отборочный тур, он не так вроде бы и переживаешь, но когда озвучивали, кто прошел финал, вы знаете, лично у меня было внутреннее волнение. У меня такое волнение было, как будто бы я сама в каждом номере принимаю активное участие, как будто я везде солистка, я везде вокалистка, и за каждого участника было настолько у меня внутри такое внутреннее волнение. Потом, значит, когда уже прошли финал ребята, когда мы уже, соответственно, организаторы знали, кто прошел в призовые места, и внутри состояние это просто не передать словами, какое это было. Потому что у тебя в голове одни мысли были, а у жюри, соответственно, они, каждый по направлению, они свое говорят, трактуют, объясняют, поясняют все это. Но за каждого участника, лично я, каждого участника, каждый коллектив я пропустила через себя. И просто я думаю своими коллегами, когда уже обсуждали, я говорю, если я каждый раз так конкурсы буду через себя пропускать, наверное, только второй конкурс проведем и все. Очень тяжело, очень волнительно. Я представляю просто, каково было самим руководителям принимать в этом конкурсе участие. И благодаря вот этому конкурсу, я думаю, что на следующий год, за год коллективы танцевальные, которые вокальные, вокалисты, танцевальные коллективы, которые не прошли, я думаю, что у них перед собой они поставят цель для того, чтобы на следующий год еще лучше выглядеть, еще лучше профессиональный на сцене отработать. В положении, если вы знакомились на нашем сайте, смотрели, в положении мы прописали все. И артистичность, и профессионализм, соответственно, и прописали самое главное, одну из важнейших частей – это сценическая одежда, чтобы она была, соответственно, соответствовала данному танцу, соответственно, каждый вокалист соответствовал данному своему произведению. Вот, так что… Я добавлю, дело в том, что то огромное количество конкурсов, в которых принимал участие «Карнавал», волнение всегда у себя в городе, потому что тут уж наработанный имидж, а там и не знаешь, чтобы не оказаться хуже, чем ты есть. Тем более мы работали совершенно не совсем для нас привычном направлении хореографии. Это очень пугало, очень нервировало. Я, правда, все время передергивался, и желание было скорее сбежать с этого конкурса, дальше не выступая, потому что… Я хочу добавить, Шамиль Алексеевич, финал. Значит, тут у нас уже начинается финал. Шамиль Алексеевич, смотрю, на каждого руководителя все волнуются, кто за кулисами, кто по коридору, туда-сюда, круги нарезает. Шамиль Алексеевич подходит и говорит: Зухра, я, наверное, снимусь с финала. Я говорю: в смысле, как это вы с финала уйдете? Ну, вот решил я. В общем, я хочу сказать о том, что и другие педагоги подходили. Мы почему выбрали абсолютно из других регионов жюри? Для того, чтобы было компетентно судили, понимаете? И когда я помню, Шамиль Алексеевич подошел ко мне, такая: так, надо разворачиваться и прятаться куда-нибудь уже. Потому что когда настолько руководитель через себя это все пропустил, это волнение, что аж пришло к тому, что он говорит: все, мы снимаемся. Для Так меня, хорошо, что представляешь, никто никуда не убежал. Согласна. Свет, вот Только представляешь, я убежала для меня туда. день позора, если мы продуем маленький город, мы даже оправдываться не будем. А я не могу быть вторым. Я должен быть только первым. За столько лет работы я знаю работу моих педагогов, то отношение ребят. У нас же были морозы несусветные.
И мы на машинах вечерами развозили и на автобусе детей по домам, потому что морозы стояли, никто не учится, а мы выплясываем. Мы забыли всю работу, мы только занимались этим, потому что, чтобы не осрамиться. Вот этот позор, вот это общественное мнение, оно буквально давлело, потому что мы всегда приезжаем с успехом, и у себя на родине, у себя в городе раз и прошляпили успех. Ну правильно, если Аким города говорит, на одном карнавале далеко не уедете, да? Как тут надо работать и Надо было работать? как раз слова удержать. Вот это все надо было удержать. Поэтому и ребятам говорил, самое сложное выступать у себя на родине, на подобных конкурсах. Туда мы едем, как бы уже не так страшно. Но мы уверены в чем-то, мы знаем свои лучшие стороны, в чем мы можем выиграть. Тем более за столько лет такое количество постановок. Все же к нам приезжают балетмейстеры. Вот даже сейчас вот со членами жюри, со всеми оговорено, что какие-то сроки они к нам приедут ставить в том направлении, в котором мы еще плохо развиваемся. И вот уже первую субботу апреля мы начинаем работать в стиле брейк. Даже слово такое пугает. Но будем. Осы жерде сұрағым келеді, Шамил мырза. Енді айтып жатырсыз ғой сөзіңіздің барысында ұлттық билерді биледік деп, иә, осы карнавал ұжымы. Ал жастардың бағытына қосылу қаншалықты қиын болды? Қиын. 21-ші ғасырдың жастарымен. Жоқ, бізде онша қиын емес. Потому что біз осындай бала кезінен балаларды ұлттық музыкаға, әндерге қатыстырамыз. Үлкен біздің балетмейстерлер бізге келіп жұмыс істейді. Балалар түсінеді. Біз Құрманғазының, Дәулеткерей, Сүгір, башқа күйшілер бар ғой біздің халық күйшілер. Солардың музыкасына қатысқан кезде балалар, бәрі ұлттың балалары осылай спокойно реагирует и воспринимает все это. Бізде ондай проблема жоқ. Даже біреуі сұрамады, қашан біз современный билейміз, андай сұрақ жоқ бізде. Мен өзім уже, чтобы не отстать от времени, чтобы впереди молодежи бежать уже не могу, лучше бежать молодежь вперед отправлять, и чтобы они занимались этим всем. Моя задача организовать эту работу. Поэтому, когда мы вот эти вещи ставим, а мы же действительно работаем на разных направлениях. Вот с Татарстана татары ставят, Башкортостана башкиры ставят, Ургурский театр, Корейский театр, театр танца НАС, Академия Шаббат, хореографическое училище, Узбекский хореографическое училище, госансамбль. Мы всех привлекаем для работы этих профессионалов. Ну, до бесконечности можно говорить о народных танцах, потому что это дает духовность. Вот народная культура дает духовность, нравственность, основы дает нравственность. А современная культура дает, чтобы ты не отставал от жизни, чтобы в тебе ничего не закостенело. Это как физкультура, зарядка, которая должна тебя двигать вперед. Енді жастармен жаңаша бағытта жұмыс істеген, ол да бір сіздің біліктілігіңіздің арқасы шығар. Менің өмірім тағын білмем қанша мен тұрамын, қанша осы бәрі жұмыс болады, но жанымда осыны жас балалар болған кезде мен өзімде жас болып кетем. Жас сезіміз. Жүрегім қалай еді, молодеет дейді орыстар, қалай еді? Молодостью наполнена. Когда осындай творческий жұмыс болған кезде қанатталым өсіп кетеді. Осы қалпыңыздан таймаңыз. Енді менде Зухра ханымға бір сұрақ бар. Басында байқаудың талап ережесінде жазылған, яғни музыкалық білімі бар қатысушылар вокалдық конкурсқа қатыса алмайды деген. Дегенмен кейін уақыт өте келе сол ереже өзгерген секілді. Жалпы одан кейін, байқаудан кейін ренжу танытып, яғни ренжіп келгендер болған жоқ па? Қатысушылардың арасында. Хочу сказать из участников,
не может быть такого, чтобы все уехали довольны, одно могу сказать. Соответственно, есть... Никто не сказал, что обижены уехали, но все равно эта атмосфера, она, в любом случае, она чувствуется, потому что, когда даже себя вспоминаешь, когда ты где-то в конкурсах участвовала, и если, допустим, ты где-то не прошел, даже просто финал не прошел, соответственно, она в душе идет переживание. Вот, допустим, одни из участников тоже уехали. В принципе, они не говорили слов недовольствия, они лишь только на позитиве сказали о том, что у нас еще до 35 лет есть 5 лет. У нас еще есть цель для того, чтобы, понимаете, что вот правильно оценили тот момент, что они не прошли ни финал и не победили. Это, я считаю, что это очень сильно и правильно было сказано. Жалпы бұл байқау мынау қаламыздағы, өңіріміздегі жас таланттарды ашуға өте үлкен зор септігін тигізген секілді, иә? Да, конечно. И хочу еще дополнить о том, что, конечно, вначале мы думали и планировали, что это будет чисто городской конкурс. Область принимать участие не будет. Потом все-таки мы, собравшись, обсудив, все-таки решили, что будем приглашать к нам, отправлять положение по области. И очень приятно, что откликнулись. Рудный приехал к нам по хореографии. Должен был приехать город Житгара, танцевальную графику, все прекрасно знаете. В связи с погодными условиями они вечером нам сообщили о том, что они не смогут приехать из-за погодных условий. Очень жалко было. По вокалу очень много было приезжих с районов. Лисаковск, Алтенцаринский район, Миндыгаринский район. Приняли активное участие. В общем, я думаю, что в этом году мы, так сказать, могу сказать, что это, так оно и есть, это пилотный проект этого года. На следующий год, как уже Аким озвучил, что, возможно, мы будем с других регионов, другим регионам озвучивать наше положение и приглашать. Я думаю, что наша цель этого года, этого мероприятия, конкурса была конкретно поставлена, и я думаю, что мы с этой целью и задачей, думаю, что справились. Сіздерге шабыт тілеймін, табыс тілеймін. Рахмет сізге. Студиямызға келіп, керемет сұхбат бергендеріңізге өте көп алғысымды айтамын. Енді алда бұл сұхбат осымен аяқталып қалмайды. Алда тағы да сіздерді күтеміз студияда. Бізге берілген уақыт осымен тәмам. Аздаған үзіліс берейік, одан кейін байқаудың қатысушыларымен сұхбат жүргізетін боламыз. Прямо сейчас ваши короткие пожелания, после чего мы продолжим эфир. Не можем вас отпустить без хороших слов. Ну, я хочу сказать одно. Пусть процветает наш город, мой любимый город, где все, что в жизни лучше есть, я здесь достиг. И пусть в нашем городе появляется такое большое количество молодых, талантливых людей, которые будут прославлять город, которые будут звездочками нашего города, которым мы будем гордиться. Вот тогда, наверное, все не зря. Все не зря то, что делается. Будем дышать и ждать этого всего. А когда есть такая поддержка исполнительной власти, когда есть люди, которые занимаются организацией подобных проектов, то, мне кажется, ничего не страшного. Город движется вперед. Мы сейчас живем в каком-то прорыве. Город вот меняется. Вот в самом лучшем... Просто нужно открыть глаза и все это увидеть. И как на этом конкурсе я открыл глаза и увидел то, чего не видел так долго. Понимаешь? Это здорово. Спасибо большое. Ваше пожелание. Ну, во-первых, я хотела бы поблагодарить всех наших зрителей, которые приходят на наши концерты. У нас есть постоянные зрители. Пожелать всем, самое главное, добра, благополучия, здоровья. Пусть наш родной город Кустанай процветает. И чтобы у всех было хорошее настроение. Спасибо. Ваше пожелание. Я бы хотела пожелать, чтобы реально все, наш Кустанай также развивался в разных направлениях, и в танцах, и в вокале, и чтобы все участвовали и показали себя, где они все умеют, где талантливые. И Кустанай от этого не откажется, поэтому Кустанай будет всегда рад этому. Спасибо большое, что украсили нашу студию. Удачи в работе. До новых встреч. Спасибо. До свидания. Спасибо. До свидания.
Құрметті көрермен, біз тікелей эфирімізге қайтадан оралдық. Ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық. Бізде жоғарыда айтқан жастар байқауының қатысушылары, жүлдегерлері студиямызға келіп жайғасты. Таныс болыңыздар, Даяна Шагатаева және Диана Жүргенова. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Қобалжу бар ма? Қобалжу жоқ, өйткені өнер адам болғаннан кейін үйренген адамдармыз. Сахнаға шығып жүрсіздер, Иә. Көп адамның алдына шыққаннан кейін теледидарға шығуда қатты қиын емес шығар. Ал байқау туралы айта өтіңіздер, қандай әсер алдыңыздар? Қандай жақсы жақтары болды? Өздеріңізге қандай тәжірибемен алмастыңыздар? Жалпы бұл сайысқа өтінім жібергенім туралы айтып кетейін. Басында мен бұл сайыс жайлы өзімнің анамнан білдім. Анам Инстаграм желісінде жарнамасын көрді бұл байқаудың. Содан еш ойланбастан осы сайысқа өтінім жібердім. 2 ән таңдадым, қызық әндер. Қандай әндер болды? Ағылшын тілінде бірінші ән Mama Knows Best, екінші ән Show Must Go On. Екеуі де энергетикасы жақсы, мықты әндер деп ойлаймын. Сол себепті халыққа да, әділ қазалқыларына да ұнады деп ойлаймын. Қалай бағалады? Сайыс біткеннен кейін пікірлер айтты? Әділ қазалқасы маған жақындап, жалпы жақсы айтқаным туралы айтты. Бірақ болашақта осындай қателіктерім болды. Енді ол қателіктерді қайталама деген сияқты маған өзінің ақыл кеңестерін айтып кетті. Қателіктер көп болған жоқ. Бірінші кезеңде өте жақсы деп айтты. Екінші кезеңде енді сәл қобалжуым болды деп ескертті. Ал Диананың әсері қандай екен? Бөлісе отырсаңыз. Ну, в принципе, то же самое, просто уже в номинации хореографии тоже 2 танца нужно было представить. Моя команда двигается в направлении современного танца, представляем мы стиль вакинг, вот, и, ну, как-то так. Негізі вокалдық байқау неше жастан неше жасқа дейінгі аралықта болды? Қанша қатысушы қатысты? Соның ішінен іріктеліп алған нешеуі болды? Вокал номинациясында ешқандай жастық категорияларға бөлінген жоқ. Осы байқаудың ерекшелігі деп ойлаймын. Бұл 16 жастан 35 жасқа дейін кез келген өнерге жақын адам қатыса алды. Финалға 43 адамнан 13 адам іріктелді. 13 адамның ішінде барлығы мықты болды деп ойлаймын. Сол мықтылардың ішінен ең мықты 4 адамды таңдады. Және маған бұл байқаудың ұнағаны Қостанайдағы ерекше байқау болды, өйткені әділқазылар басқа жақтан келді. Сондықтан бұл сайыс әділ өтті деп есептеймін. Жалпы жоғарыда айтып жатырсың ғой, шетел ән шырқап жатырмын деп. Негізгі бағыттары қандай болды? Мысалы, ерекшелену шығар, бұл қазақ әндерінен бөлек, жалпы өзің қандай әндерді жиі көбірек шырқайсың? Негізі неліктен бұл конкурсқа шетел әні таңдалды? Негізі кез келген бағыттағы әндерді айта берем. Мейлі қазақша болсын, орысша болсын, шетел тілі болсын, кез келген тілде орындай алам. Бірақ бұл сайысқа шетел тілде, ағылшын тілінде әндерді таңдадым, мықты әндерді таңдадым, өйткені сайыс болғаннан кейін басты мақсат жеңу болды ғой. Ал қалған қатысушылар мүмкін күнделікті өмірде айтылатын әндерді таңдаған шығар. Содан кейін біреудің бағы жанып, біреуінікі жанбай қалған шығар. Жақсы. Жалпы музыкамен айналысқаныңа қанша уақыт болды? Музыкаға менің тікелей байланысым бір туылғаннан бері болды деп ойлаймын. Өйткені отбасымда анам өте өнерге жақын адам. Біздің үйде әрқашан ән, өнер, музыка болды кішкентай кезімнен бастап. Бірақ ең алғашқы сайысым 10-11 жасымда болды. Ол кезде мен бірден сол бас жүлдеге бірінші орынға ие болдым. Бірақ ол енді кішкентай кезім болғаннан кейін тәтті бір
дауысымда бір жағымды, бір Әділқазына ұнаған, білмеймін, бір тартымдылығым болған шығар, қылықтарым соның арқасында. Ал қазіргі таңда мен Рудный музыкалық колледжінде 3-ші курс студентімін. Мектеп бітіргеннен кейін бірден сол музыкалық бағытқа бет бұрдым. Қазіргі таңда хоровой дирижер мамандығында оқимын. Жақсы, енді би ұжымының бір алған әсерлерімен тағы бір бөлсек, жалпы қандай би ұсындыңыздар? Қандай бағытта? Не совсем поняла вопрос. Маргарита, ал Переведи свой вопрос. Қандай бағытта билер ұсындыңыздар? Мысалы, негізгі байқаудың бір ерекшелігі шығар жастар, иә? Жастар көбінесе заманауи билерді билеп жатады. Современные танцы, былайша айтқан кезде, сіздердің ұсынған билеріңіз де осындай? Ну, у нас современные танцы, да. Хотелось бы сказать, что вот наша студия Crazy Dance, мы развиваем современные танцы, и в нашей студии очень много стилей. И вот с нашей студией на этом конкурсе было 2 команды. Одна команда Illuminate заняла 2-е место, и моя команда Express Yourself заняла 1-е место. Illuminate представляет стиль Contemporary, а моя команда представляет стиль Viking. Вот. Ну и, соответственно, все наши номера были в современном стиле, как я уже и сказала. 1-й номер у нас был такой прям ритмичный, а 2-й номер он более был реличный, тем не менее это тот же Viking был, просто уже немножечко хотелось показать другое. Жалпы, Даяна, бұл байқауға қанша уақыт дайындалдың? Байқауға дайындық ұзақ болған жоқ, бір 2 ай. Бірақ бұл әндерді мен оның алдында да басқа конкурстарға да негізі айтқанмын. Осы әндермен де бас жүлделерге ие болдым. Бірақ алдын ала дайындық болды, себебі костюм жағы бар. Сахнада жай ғана тұрып әніңді айта салып, одан бас жүлдеге ие болдым деген сөз емес. Бір образды, бір білмеймін, сахнада алып шығу, ән ағылшынша болса да көрермен түсінетіндей ән не туралы соны жеткізу, әндерді еске алу, соның бәріне бір 2 айдай уақыт кетті. Мәссаған, 2 айдай уақыт. Тынбай еңбек еттің, е? Енді ата-анаң барлығы қуанып жатырған шығар, осындай үлкен байқаудан гран-при иегері атанғаныңа. Шыны керек, біздің Қостанай қаласының әкімі өзінің алғыс хатын, жүлдесін өз қолмен табыстады, е? Иә. Әкімге де облыс әкімі қазіргі таңда біздің жастардың өнерге деген көңілін бөліп жатқаны бізге де өте жағымды. Өйткені жастар да даму керек, өнер жағы да даму керек. Енді қандай өзіңе бір аларлық тұстар болды? Мысалы, мынаны түртіп алу керек деген секілді, келесі жолы қайталамау керек дегендей өзіңе сабақ болатындай бұл байқаудан? Мен осы Қостанайда өткен алдыңғы сайыстарға қатысқанда мүлдем басқаша болатын. Бұл сайыстың форматы мүлдем басқа болды. Салыстырмалы түрде егер қарасақ, бұл сайыстың барлық организаторский жақтары дейді ғой, соның барлығы жақсы болды. Қатысушыларға бөлінген, әрбіреуіне бөлінген көңіл біз үшін бағалы болды. Бұл сайыста өзіме түртіп алғаным аса қатты еш нәрсе болған жоқ, бірақ басқа қатысушылар тыңдағанда мен енді осындай қателік жібермеймін, мен қатты шыңғырмаймын, болмаса сахна деген киелі жер ғой. Ал біз өнер адамы болғаннан кейін, мысалы сахнаға артпен қарап тұрмау, болмаса киім үлгісіне де қарағанда бәрі өте мәдениетті болу керек. Соның барлығын өзіме түртіп алдым. Жақсы. Енді жүлдеңмен құттықтаймыз. Студиямызға келіп, керемет сұхбат бергендеріңізге көп рахмет. Бізге берген уақыт осымен тәмам. Құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін арнамызға қайтадан оралатын боламыз.